Баршаңызға сәлем, сіздермен Нұр Сезім. Бүгін сіздерге бір жасағаннан ақ өте дәмді болып шығатын творожный пирогтың рецептін ұсынамын. Видеоны көрмес бұрын каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. Ең алдымен салмасын дайындаймыз. Ол үшін сүзбеге, яғни творогқа, қант, жұмыртқа, қаймақ, ванилин және тұз қосып, барлығын араластырамыз. Осылай венчикпен араластырып алғаннан кейін творогтың түйіршіктері қалып қалмас үшін оны блендермен езіп шығамыз. Салмамыз дайын болды, енді оны бөлек алып қоямыз. Енді қамырын дайындаймыз. Ол үшін ұнға өте салқын сары майды үкіштен өткізе отырып қосып араластырамыз. Кейін ванилин, қопсытқыш, тұз және қантты қосып араластырамыз. Жұмыртқаны бөлек ыдыста араластырып аламыз, кейін оны екі бөлікпен ұнымызға қосатын боламыз. Жұмыртқаны қосқан кезде қамыр болып жиналып қалмау керек, керісінше оны үгітіп, үгілмелі қамыр жасаймыз. Міне осындай үгілмелі қамыр болды. Енді төртбұрышты формада пирогты пісіретін боламыз. Алдымен қамырдың жарты бөлігін формамызға салып, тегістеп шығамыз. Оның үстіне сүзбелі салмамызды салып, жайып шығамыз. Кейін қамырдың қалған бөлігін салманың үстіне теңдей етіп жайып шығамыз және пирогты қызып тұрған пеште 180 градуста 30 минутта пісіріп аламыз. Піскеннен кейін кішкене суығанын күтеміз және оны формадан алып, өзіміз қалағанымызша 4 бұрышты не болмаса 3 бұрышты формада кесіп, дастарханға ұсынуға болады. Бұл пирогтың жасалуы да тез, әрі дәмі де өте ерекше дәмді болып шығады, сондықтан жасап көруге кеңес беремін. Ұнайтынына сенімдімін және жасап көріп, нәтижесімен бөлісуді ұмытпаңыздар. Каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар және баршаңызға ас болсын.